Енді рет-ретмен атом энергиясын жойқын қару ретінде емес, тек бейбіт өмір үшін пайдалану керек шетелдік дипломатиялық миссия басшыларымен кездесуде Қасым-Жомарт Тоқаев осындай пікір білдірді. Президенттің сөзінше, қазір ядролық қаруды қолдану туралы қауіпті мәлімдемелер көбейген. Сондай-ақ мемлекет басшысы Қазақстанның саясатында біз әртүрліміз, бірақ теңбіз деген берік ұстаным барын тағы бір еске салды. Шетелдік дипломатиялық миссия басшылары пандемиядан кейін Ақордаға алғаш рет жиналды. Бұл жолы халықаралық сауда мен Қазақстанға инвестиция тарту мәселесі күн тәртібінде тұр. Еліміздің биыл көптеген мемлекетпен дипломатиялық қарым-қатынас орнатқанына 30 жыл толған. Президент бұл кездесу ынтымақтастықты нығайтуға бағытталған игі дәстүр екенін атап өтті. Қазақстан 186 мемлекетпен дипломатиялық қарым-қатынас орнатты. Біздің 70 елде 104 мекемеміз бар. Қазақстандағы шетелдік дипломатиялық өкілдіктердің санын да жылдан жылға артып келе жатыр. Қазіргі таңда елімізде 71 елшілік және 30 халықаралық ұйымның өкілдігі орналасқан. Бұл өте жақсы көрсеткіш. Біз салиқалы сыртқы саясат жүргізіп, халықаралық қауымдастықтың беделді мүшесіне айналдық. Бұған шетелдік әріптестеріміз және халықаралық ұйымдар елеулі үлес қосты. Баршаңызға ризашылымды білдіремін. Қазақстан 180 елмен сауда жасайды. Президенттің айтуынша, дүние жүзіндегі экономикалық қиындыққа қарамастан, елдің шикізаттық емес экспорты 40% артқан. Өзге елге 1,5 миллион тонна ұн экспорттаймыз, бірақ өзіміздің нарық импорттық азық-түлікке тәуелді. Қасым-Жомарт Тоқаев бұның инфляцияның өсуіне әсер еткенін айтты. Сонымен бірге президент елде түрлі салада ауқымды реформалар жүзеге асқанын жеткізді. 3,5 жыл ішінде Қазақстанда саяси жаңғыру және адам құқықтарын қорғау жолында көп жұмыс атқарылды. Саяси реформалардың 4 топтамасы жүзеге асырылды. Азаматтардың мемлекет басқару ісіне қатысу мүмкіндігі кеңейді. Жалпы ұлттық диалог нығая түсті. Қоғам өкілдерінің белсенді болуына жол ашылды. Билік институттарының тиімділігі артты. Президенттің пікірінше, дипломатия халықаралық қатынасты басқарып, қауіпті азайтудың бірден бір құралы. Ол атом энергиясын адамзаттың орасан зор жетістігі деп атады, бірақ тек бейбіт өмір сүру үшін пайдалануға үндеді. Қазақстан Біріккен Ұлттар Ұйымының ядролық қаруды таратпау туралы бастамасын ерекше қолдап келе жатыр. Ядролық қаруды қолдану үлкен қауіпке алып келетінін ескеруіміз қажет. Атом энергиясын жойқын қару ретінде емес, халықтың тек бейбіт өмірі үшін пайдалану керек. Жиында Палестина мемлекетінің Қазақстандағы төтенше және өкілетті елшісі де пікір білдірді. Мунтасир Әбузейд соңғы уақытта елде іске асқан саяси реформалар көп күттірмей нәтижесін береді деп есептейді. Әлемдегі жағдай тұрақсыз уақытта Қазақстанның сындарлы көп жақты саясатты жалғастыратын білу біз үшін өте маңызды болды. Жақында елде өткен әлем назарында болған бірқатар маңызды халықаралық оқиғаның куәсі болдық. Дипломатиялық корпус әрқашан Қазақстанмен қарым-қатынасты нығайтуға мүдделі. Кездесу соңында мемлекет басшысы дипломатиялық миссия халықаралық ұйым өкілдерімен серіктестікті жалғастыруға ниетті екенін жеткізді. Ақерке Бектас, Қуаныш Ғалымұлы, Аршын Ахмет, президент телерадио кешенінің көмегімен ұлттық арна.